жер сілкінісіне мән беріп қарауымыз қажет. Үстірттің әлсіз тербелістері 5 балға дейінгі жер сілкінісі. Қазақстанның оңтүстік шығыс аймақтарында жылына бірнеше рет 5 балды жер сілкінісі болып тұрады. Ол бізге ешқандай бір зақым тигізбейді. Егер 5 балдан асып 7-9 балды жер сілкінісі құрайтын болса, онда ол бізге зақым тигізеді. Қазақстанда ғимараттар мен тұрғын үйлер 9 балдық жер сілкінісіне шыдамды. Және де келесі, бізде жер сілкінісі кезінде не істеу керек? Яғни жер сілкінісі кезінде ең маңызды бұл бізде сабыр сақтау керек және үрейленбеу керек. Үрей бұл ең алдымен қауіп-қатер тудыратын, осы бізде үрей болып табылады. Яғни осы жер сілкінісі кезінде келесі бұл бізде егде жастағы адамдар мен кішкентай балаларға көмек қолын созу керек. Қауіпті аймақта тұрғандықтан ең алдымен бізге дабыл дорбасы қажет. Дабыл дорбасының ішінде ақша, құжат және де гигиеналық заттар, өзімізбен қосалқы киімдер алып жүрген дұрыс. Және де бізге дабыл дорбасында келесі ол бізде су қажет. Су өздеріңіз білетіндей бұл бізге ең қажетті ас болып табылады. Және де келесі бұл консервілер керек болады, консервідегі тағамдар. Және үшінші бұл бізде міне өздеріңіз көріп отырғандай керекті заттар және құралдар керек болады. Назарларыңызға рахмет. Заттардан қорғану үшін қолданылатын КП-5 маркалы газ тұмылдыры. Бұны былай киеді. Төрт саусақты алып, қан кеткен жерге тоқсанымызбен бастырамыз. Ол қанды байлатады және де қанды қойдыруға көмектеседі. Бізде бізде қан кеткен кезде біз оны белгілі бір резеңкемен немесе белдікпен байлаған кезде оны уақытын, яғни қай кезде байлағанын біліп алу керек. Себебі егер де ол байлаған жеріміз ұзақ сақтыратын болса, ол жер яғни қан үйіп қалуы мүмкін. Және де оны салдары өте көп. Енді бұл бізде тамырдан қан кетті, көктамырдан. Көктамырдан қан кетті, бұл оның түсі, қанның түсі қою қызылда болады. Және де қан кеткен кезде бізде осы кішкентай тамырдан, яғни ұсақ тамырлардан, үлкен тамырдан қан кетті деген бар. Егер де қан кеткен жағдайда осы бас бармақпен алып, сол қан кеткен жердің тамыр, яғни қан кеткен тамырдың үстін басып, ұстап тұру керек. Яғни бұл бізде қанды баялатуға алып келеді. Енді келесі бұл бізде уланған кездегі алғашқы көмек керек. Тоқтаға келсек,